Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданына қарасты Құрама ауылындағы тұтас бір көшенің тұрғындары жергілікті кәсіпкердің қаскөйлік әрекетінен үйлеріне кіріп шыға алмай қалды. Өз мүлдірмендікке салынған кірпіш зауытының қожайыны асфальтталған жолды сүріп тастап, астындағы топырағын сатып жіберген. Олаздай зауыттан шыққан көмірдің улы шаңы іргедегі өзенге түсіп, қоршаған ортаға зиянын тигізіп отыр. Бетіне айқыш-ұйқыш сынық бетон төселген жол тұрғындар үшін қатерге айналды. Төлеген көктемнің кезінде үйіне бара жатып жолда майып болды. Бетонға қаңқа болып тұрған сымға сүрініп, тізесін шығарып алды. Даже үйге кіре алмайды мына жолдан. Үйге кіре алмайды, қазір мынау үйге кіре алмағанымыз, машина кіре алмайды. 5 ай, 4 ай болып отыр үш. Мына сымдан жүремін деп, бала шаға түгел мен өзім аяғым қайырып алғанмын. 4 ай болды, тізе қайырылған жер бітпейді міне. Көшедегі балалардың мектеп пен балабақшаға баруы да мұңға айналды. Ересектер жетектеп, үлкен жолға шығарып жібереді, қайтарында күтіп, алып қайтады. Я үйге кіре алмаймыз, я көшеге шыға алмаймыз. Үйімізге я қонақ келмейді, я балаларды бақшаға жіберейін десем, я газелді кіргізе алмаймын. Жолымызды жөндеп берсін деп әкімнің алдына кірдік, талай бардық. Оларды қолымыздан келмейді деді. Кірпіш зауытының иесі Жолдас Исақ осыдан 4 жыл бұрын өз қаржыма жөндеймін деп жолдың астан кестеңін шығарған, алайда уәдесінде тұрмады. Таңданарлығы, оның бұл әрекетін сол кездегі ауыл әкімі де, аудан басшысы да ештеңе демеген. Енді олардан кейін қызметке келгендер жолды қазына қаржысына жөндеп беруге әрекет етіп жатыр. Аудан жол бөліміне осындай жолдың бүгінгі таңда жүруге жарамсыз болуына байланысты орта жөндеу өткізіп беру жөнінде хат бергенмін. Смета проектіге ақша бөлінсе, бұл смета проектінің документациясын істеп, асфальттап береміз деп хат берді. Көшенің басындағы кірпіш зауытының тұрғындарға тигізген зияны бір бұл емес. Кәсіпорыннан шығатын көмірдің улы түтінінен сол маңның бәрі қара жамылып тұр. Төңіректегі көгерген ағаш пен шөптің өзі қара түсті. Сондай ақ ауыл халқы өзегін жалғап отырған өзен суының түсі де дәмі де өзгеріп кеткен. Көмірден шыққан суды уланып жатыр халық. Біз беті қолымызды жуамыз осымен. Төменгі ауылда ауыз су келмеген, ауыз сумен қамтамасыз етілмеген. Сол жердегілер осы судан ішеді. Ауыл әкімі бұл жайттан хабарсыз болып шықты. Мамандарымен жиылып, енді зерделеп көрмек. Экологияны қорғау мекемелеріне хабар беретінін де айтты. Елді алаңдатқан мәселеге қатысты қандай да бір шешім сол құзырлы орынның сараптамасынан соң қабылданбақ.